Саламатсыздар ма окуучулар. Бүгүн биз 6-класс математика китабынын 20-чи эсебин чыгаратын болабыз. Бизге 20-чи эсептин берилүү мынадай. Катнаш түрүндө жазып көрсөтүңдөр деген экен. Олай болса, 20-чи эсептин биринчиси 5-тин 12-ге катнашынын алдыңгы мүшөсүн 30 саны менен алмаштырсак, Katnas özgermeği üçün onun sonu müşesi nege ten boluğu kerek dep suraptı. Çıxaramız. 5'ti 12'ye katnastırgan. Osı katnasımızdın ya. Aldıngı müşesi 5 bolsa, sonu müşesi 12 bolat. Yağni osı aldıngı müşesini 5'ti 30 саны мен алмастырсак дейт. Осы катнасымыздын 5-ти 30 саны мен алмастырдык. Олай болса, катнас өзгермеуи үчүн онун соңгу мүшөсү неге тең болот дейт. 5-ти неше мен көбөйтсем 30. 5-ти 6 мен көбөйтсем 30, я? Олай болса, 5-ти неше деген саны мен көбөйттим? Сол көбөйткөн санымды 12 мен де көбөйтөт экенмин. 5-ти 6 мен көбөйтсем 30 болса, 12-ни де 6 мен көбөйткөн кезде келеси тапкай отурган санымыздын соңгу мүшөсү табылат. Мына жерге көбөйтүп көрөйүк. 12-ни 6 мен көбөйтөбүз. Аны тез болду. 12-ни көбөйтөбүз 6 мен. 2 6-ны 12, 2-син жазып бир ойда. 1 6 6 ойдағы мен 7. Яғни 72. Біз осы қатынастан нені түсінуге болады? Қатынас өзгермеу үшін деп тұрғандықтан, ол екі қатынасымыз бізге тең деген сөз. 30 бен 72 қысқарады, я? Қайтадан айландырып 6-ға қысқарып жіберсем, 30-ды 6-ға қысқартсам 5 болады. 72-ні 6-ға қысқартсам 12 болады. Қатынасымыз өзгермей қалпында сақталады. Олай болса, біз қатынасымыздың алдыңғы мүшесін нешемен көбейтсек, соңғы мүшесін де дәл сол санмен көбейтеді екенбіз. Екіншісі, 20-ші есептің екіншісі. 5-тің 8-ге қатынасының соңғы мүшесін 56 санмен алмастырсақ, қатынас өзгермеуі үшін оның алдыңғы мүшесі неге тең болуы керек дейді. Жазайық мына жерге 5-ті 8-ге қатынастырған. Осы қатынасымыздың соңғы мүшесі. Бізде қатынасымыздың алдыңғы мүшесі 5, соңғы мүшесі 8 болады. Соңғы мүшесін 56-мен алмастырған. 56-мен алмастырған. Олай болса, біздің алдыңғы мүшеміз неге тең болу керек дейді. 8-ді нешемен көбейтсем? 56. 8-ді 7-мен көбейтсем? 7, 8-ім 56. Олай болса, біз қайтеміз? Қатынасымыздың алдыңғы мүшесінде дәл сол санмен көбейтеміз. Яғни 5-ті де 7-мен көбейтеміз. 5-ті 7-мен көбейтсек 35 болады. Бұл екі қатынасымыз не болады? Тең болады, иә? Қайтадан айландырып 5 35-ті 7-ге қысқартсам 5 шығады, 56-ны 7-ге қысқартсам 8 шығады. Бұл екі қатынасымыз бізде тең болады екен. Яғни берілген қатынастың алымында бөлімінде бірдей санмен көбейткен кезде сол қатынасымыз өзгермей қалпында сақталады дегенді бұл есептен түсінуге болады. Назарларыңызға рахмет.